мысалы Қазақстанда да сол өліп жатқан адам, ана жақта батыста өліп жатқан мал, қырылып жатқан адам оған қызық емес, бәрі олимпиададағы медалдың санын санап кетті. Олимпиададағы медал көп болса не бопты, аз болса не депті. Оның барлығын парақор, жемқорлар жаңағы ұйымдарды құрып алып, үкіметтен ақшаны бөлгізіп, соны жеп отырған бәріміз білеміз. Ауыт Мұқибектің біздің ақш YouTube каналымыздың арнайы жазу жазатын коммунити деген жерінде жаңа жазған мақалаларын салып қойдық, соны оқыңыздар. Бұл жаңағы ана федерация, мына федерация деп өңкей жаңағы жоғары жақтың қолы жететін ұрығары қарақшылары үкіметтік емес ұйымды құрып алған. Ол үкіметтік емес ұйымымыздың ешқандай мынау шахматшылар қауымдастығы, карташылар қауымдастығы деген сияқты, өсек шығатындар қауымдастығы дегенмен еш айырмасы жоқ. Әрбір деңгейін ана киім бітіркеп берген Қадірәлі Ораз бен Ербол Дәулетбектің ата жұрт жастары, ата жұрт еріктілері сияқты боқтас демейтін құр қаңқасы тіркеліп тұрған ұйымдарменен анау Қазақстан Олимпиада комитетінің еш айырмасы жоқ. Бәрі NGO, яғни non governmental organization, үкіметтік емес ұйымдар. Бірақ осы ұйымдарға ешқандай бәсекелесі жоқ, ешқандай баламасы жоқ, қарсыласы жоқ. Бұл ұйымдарға шартсыз түрде 100 миллиондаған доллар бюджет ай сайын бөлініп тұрады, олимпиадаға бөлініп тұрады. Ал бұлардың есеп беру өте қарапайым, жаңағы өте өлшемді, мына қазақ ұрығарыларының отчет беру деген отчет бар. Ақ болды, көк болды, жоқ болды дейді, бітті. Мына бір спортшыны ойбай Бразилияға апарып жүгіртіп келдік, 10 миллион доллар кетті. Мына жұдырықшыны апарып Мексикаға апарып қыдыртып жүгіртіп келдік, өкпесін ана үстіртте тазалап келдік, ойбай 20 миллион кетті. Ақ болды, көк болды, жоқ болды, сіз берген 100 миллион, тағы 100 миллион бер дейді. Өз қолдарында бәрі, ана парақор, мына ұры, ана қарақшы, мына қаптесер, мына көртышқан бәрі бір-бір федерация құрып алған, сөйтіп олимпиаданы жеп отыр. Оған мемлекет бюджет ақша бөледі. Ал Америка деген елде мына Алтын Құйбек арнайы хатшысы менен сұрапты Америкада қайда. Америкада олимпиада арнайы біздегі сияқты федерация анау мынау бюджет ақша бөлмей, мемлекеттен ауашаланған. Оны жаңағы арнайы жеке меншік орындар етеді. Артынан жаңа бір тұтастандыру үшін бір арнайы сол сияқты үкіметтік емес бір ұйымға сен осы олимпиаданың бәріне сен жауапты бол деп берді. Бірақ оған өкімет бір тиын бермейді, бюджеттен ол телеканалдар мен олимпиада жарыстарын, өзінің спорт жарыстарын, малтау, күрес, бокс, анау мынау тағы басқа сияқты жарыстарын телеканалдар, енді жаңалық беру керек, тарату керек, сол телеканалдармен келіседі. Телеканалдар олардың жарысын тарату үшін оларға ақша төлейді. Сосын жаңа ары қарай мысалы кәсіпкерлер береді, мысалы Америкадағы ірі кәсіпорындарда мынандай заң бар, Америка бекіткен. Егер жаңа жылу формасын датаса, олардың бәленбай салықтар кешіледі. Оның өздерінің бір есептеу формулалары бар. Жүйе оның бәрін тастай қылып жасап қойған, сондықтан Америкада қайырымдылық өте көп жүріп отырады. Сөйтіп жаңа қоғамның, азаматтық қоғамның қалыптасуын ілгерілететін механизм жасалған. Ал бізде тек қана ұрлық, бізде тек қана жеу, қарақшылар, ана өздері миллиардер болғанмен тоймай отырып, өңкей жаңа халықтың ақшасын ең соңғы бір тамшы қанына дейін қалдырмай сіміріп алатын өңкей ұрығары қарақшы, жаңа жеті басты жалмауыздар, қаптесер, көртышқандар сол қазақтың ең соңғы тиынын ұрлап олимпиадаға барып, жаңағы қора қора болып барып, қола алып қайтатын себептері сол. Қора қора болып барып, қола алып қайтатын сол, алтыннан жұрдай болып, абыройдан жұрдай болып қайтып келген сорлы қазақтың сиқосы. Әйтеуір ноғай алса ноғайға қуандық, қырғыз алса қырғызға қуандық, өзбек алса өзбек, өз ағам дедік. Өз 86 мемлекет пе, сондай мемлекет қатысыпты, біз ең артынан санаған үшінші болыппыз ба, төртінші болыппыз. Қарағанда жоқ, Токио бір тиын маған. Кім алып жатыр, кім қойып жатыр, өңкей сол ұры қары қарақшы. Енді біреу шынында күшіне сүйеніп, құдай берген талантымен сөйтіп қара пісіп жатыр, бірақ оның өзі сол саясаттың ойыны болып, сол ұры қары қарақшылардың мына саусағының арасынан шыққанды жалап, ол бейшараларды, енді оларға да жасы біраз жылдан кейін 28-30-ға келгеннен кейін күш кетеді, күш таяды, сосын оларды нетпейді. Бірақ бізде нағыз ауылдағы әке жоқ, көке жоқ, аға жоқ, тірегі жоқтар қалып қалды да, жаңағы машалла пашалладардың бар өңкей сол жақтан алып қайтатын себебі сол. Ұлтымыз масқара болды. Әлемдік спорт, әсіресе қара күш саласында бүкіл дүниежүзі мойындайтын қазақ едік қой. Енді міне масқара болып, қара бет болып, тотиып отырғанымыз сол. Міне бір екі адамдар, Алтын Құйбек бастаған тағы бірнеше жігіттер, бірі қатты, бірі жұмсақ айтып жатыр, жазып жатыр. Ол жаңағы айтты бітті қалады. А біздегілер жүздеген миллион доллар ақшаны бөлгізтіп алып,
ак болду, көк болду, жок болду деп сол катын калаш токал сокалдарына берип жаңагы анау билесиңдер го кимдин токалы кандай экен, ана батыстагы аркта бөлүп жаңагы кабыргасы кабыргалар сыртка чыгып куусуяк болуп турган аттарды көрсөң туура сол аттардан аубайтын куусуяк токал катындар бар, жигиттер бар го энди жер элинен катын таппагандай. Бизде де мына курай катындар жүр го элди кастык менен өлтүрүп. Сол бирок сол энди курай катындарын байытып асын энди солар кабыргасын май менен жаап көмкерип асын, бирок казактын каны сүлүктөй соруп жатыр. Энди казакка кээде ызаланасың, олимпиаданы ананы мынаны айтасың, кырылып жаткан казакты неге айтпайсың деп так ашуум келет. Олимпиада кайтегин калкың кырылып жатыр, олимпиада кайтегин казагың ачтан өлөйүн деп жатыр, олимпиада кайтегин малың кырылып жем чөп таппай жатыр, олимпиада кайтегин кымбатчылыкка мине ундун өзү кымбаттап азык түлүктүн өзү кымбаттап тур, олимпиада кайтегин казак аурудан кынадай кырылып жатыр. Аман болайыкчы казак энди. Эл баса аман, кудайга тәубе шүкүр деп отура бериңдер. 30 жылдан кийин катындарынын көйлөгүнүн астына бүйтүп карап эл баса аман ба деп сурап койсоңдор болду. Эр азаматтар 30 жылга дейин катындарынын көйлөгүнүн астына тыгылып отура бериңдер. Мынау элди мине Кытай басып жатыр, мине Кытайлар, мине мал, мынау Алматы облусундагы мал базарда Кытайлар мал алып жатыр дейт. Ол кабар да бизге келди, эй видеого түшүрсөңчөрүч деп бакырдым. Сону айткан жигиттер корктук дейт. Атаңның басы Алматы мал базарда жүргөн Кытайды видеого түшүргөндөн корксаң, атаңның басынан маған звондадың ба деп бираз жигиттин көңүлүн да ауыртып тастадык. Энди казак кайтейик энди. Аштан кырылгалы жатсыңдар го тагы да. 31-33 казактарда туура сендер уксап жаман айтпа, пайдары жаман сөз ауыз садагасы Сталин аман болсун, Элбасы аман болсун, Калашекин аман болсун деп отуруп 4,5 миллион казак кырылып калды согусап. Эми бүгүн тирүү отурмуз, биз тирүү отурмуз, энди аман болайлы. Осы тирлигибизде бири-бирибизди сыйлайкчы болду. Башка айтарым жок, аман сау болуңдар.